Армысың көрермен, кезекті жоспарымды таңғажайып төрттікке арнаймын. Команданың құрылу тарихы, Марвелдің алғашқы комиксі, төрттікті танымал еткен Ридтің жоспары, Fox студиясына жарық көрген 3 фильм, және Диснейге қайтарылған кейіпкерлердің келешекте пайда болатын тұстарын білетін боламыз. DC Comics әділет лигасының жаңа комикстерінің жарық көруімен Стэн Ли мен Marvel Comics редакторлары топтық супер қаһармандарға комикс шығаруға бел буады. Marvelдің негізін қалаған Мартин Гудман ұлттық комикс басылымдардың біріне қарағанда супер қаһармандар туралы комикс көп сатылатындығын көреді. Неге супер қаһармандар туралы комикс шығармаймыз деген ой келіп, 1961 жылы Marvelдің алғашқы шығарылымы болған фантастикалық төрттік комикс кітабын жарыққа шығарады. Авторлар Стэн Ли мен Джек Кёрбидің айтуы бойынша, фантастикалық төрттіктер DC Comics квартеті әділет лигасына ұқсайды. Кейіпкерлердің тарихына бірден үңілсек, команда кеңістікке ғылыми миссияға аттанады. Ғарыштық сәулеленудің әсерінен таңғажайып күш-қуат алған 4 адамнан тұрады. Оқиғаның бастамасы Рид Ричардстың ғылыми жобасынан басталды. Небәрі 14 жасында оқуға түсіп, Массачусетс технологиялық институты, Калифорния, Гарвард, Колумбия университеті және ойдан шығарылған Империя штат университеті сияқты беделді оқу орындарын бітірді. Дәл осы университетте Рид өзінің ең жақын досы, Колумбия университетінің американдық футбол капитаны Бен Гриммен достасты. Студенттік жылдары Рид гиперплеяда жүре алатын ғарыш аппараттарын жобалаумен айналыса бастады. Бөлмесінің жоспарларын білген Грим әзілдеп, кеменің ұшқышы болуға қарсы еместігін айтады. Рид Ричардс айдан тыс ғаламшарларға жете алатын алғашқы кеменің ғалымы және өнертапқышы. Көптеген жоспарлау, үлкен шығындар мен қажырлы еңбектен кейін кеме ақыры салынып, іске қосылатын күнді асыға күтті. Алайда, ұшу күніне жақын қалғанда, федералды үкімет ұшу кезіне қаржыландыруды қысқартқысы келді. Рид барлық күш-жігері босқа кетпеу үшін ұшудан басқа амалы болмады. Рид өзінің досы Сьюзен Штормды шақырып, онымен бірге ұшқысы келді. Бірақ інісі Джонни Шторм олармен бірге жүруді және қарнасын күзетуді талап етеді. Рейстің сәтті өтуін қалап, әзілдеп айтқан Ридтің жақын досы, ақш әскери әуе күштерінде тәжірибелі ұшқыш болған Бен Гримді шақырады. Бүкіл команда жиналып, барлығы іске қосылуға дайын болған кезде, Ричардс биліктен ұшар алдында ғарыштық сәулелердің адам ағзасына тигізетін әсері туралы ескерту алады. Ұшыру ешқашан болмайды деп үміттенген Рид және оның командасы жарлы өзгеріп жатқан кезде түнде кемеге бет алады. Ескертуге құлақ аспай, ұшуды бастап кетеді. Жер атмосферасынан алыстап, ғарышқа ұшуын тоқтатпай, күтпеген жерден ғарыштық дауыл соққанда, белгіленген мақсатқа жетіп қалған еді. Барлық экипажға қатты әсер еткен радиация ұшуға кедергі жасап, олар жерге қайта оралды. Кеме қирандыларының астынан көтеріліп, олар радиацияның соққыларынан денелерін өзгертіп, керемет қабілеттерге ие болғандарын көреді. Рид өзінің денесімен аяқ қолын созуға мүмкіндік алса, Джонни ұшып денесін отпен қорғай алатын қабілетке ие болды. Сью болса денесіне жарық түсіріп, көзге көрінбеуге мүмкіндік берді. Ренішті, бірақ ақкөңіл Беннің терісі берік тасқа айналып, шыдамдылығымен бойынан тасып тұрған алапат күштің егері болады. Біраз уақыттан кейін олар жаңа қабілеттерін адамзат игілігіне пайдалануға және төртеу болып бірге болуға шешім қабылдады. Қызметтері басталысымен команда Нью-Йоркке көшіп, олардың басы офисі Бакстер ғимаратын сатып алып, сол жерге орналасады. Джонни өзін алау адамы деп атаса, Сью көрінбейтін әйел лақабатын алды. Бен өзін жаратылыс деп атай бастады. Ал Рид өзінің фантастика мырза деп атауға қарсы емес. Осылайша фантастикалық төрттік пайда болып, Ричардтан түскен пайда команда қызметін қаржыландырды. Виктор Ван Дум. Виктор тоталитарлық режиммен өзінің диктатурасын құрған Латвия елінің билеушісі болып саналады. Қияли төрттіктің ең басты жауы. Университетте Ридке қызғанышпен қарап, өзінің білім деңгейі оған қарағанда әлде қайда жоғары деп санайды. Ол анасын құтқару үшін жұмақ машинасын жасау кезінде жарылыс орын алып тыртық алады. Осы тыртық үшін үнемі Ридті кінәлайды. 1994 жылы Роджер Корман прокатқа шықпаған фантастикалық төрттіктер туралы B категориялы фильм түсірді. Марвелдің атақты комикс сериясының алғашқы кино тұсауы болып табылатын фильм
ешқашан бүкіл әлемге сатылмады. Оның жалғыз себебі кейіпкерлердің авторлық құқықтарын бұзып алмау шарттары. 10 жылдық ескерусіз қалғаннан кейін портретке таралуға тура келді. 2005 жылы Marvel'ды кеңінен танымал еткен Team Story'дің 20 ғасыр Fox студиясы шығарған фантастикалық төрттік деген үлкен бюджеттік фильм жарық көрді. Басты рөлдерде бірқатар актерлар ойнады. Джессика Альба, Ион Гриффит, Крис Эванс, Джулиан Макмехон, Майкл Чиклис және басқалар. Сыншылардың аралас пікіріне қарамастан, Солтүстік Америкада $155 миллион және бүкіл әлем бойынша $330 миллион кассадан тапты. Джессика Альба осы фильмдегі рөл үшін сынға түсіп шашты ағартудан зардап шеккендіктен жасанды шаш киді. Стив Роджерс, яғни Капитан Американы ойнаған Крис Эванспен бірге Marvel кинематографиялық әлемінде алау адамның рөлінде пайда болады. Фильмнің жалғасы 2007 жылы фантастикалық төрттіктер күміс серфердің көтерілуі жарық көрді. Режиссер тағы да Team Story болды. Күміс серферді Даг Джонс Special Motion және визуалды эффектлердің көмегімен ойнады. Ник Фьюри бастапқыда осы фильмде болу керек еді. Бірақ сценарийге қоспай, оның орнына генерал Хагер ауысты. Актер Лоуренс Фишборн Галактусқа дауыс беруге тырысқан. Демек, Галактусқа диалог беріліп, сөйлеу керек еді. Алайда, Галактустың дауысын алып тастау туралы шешім қабылдаған кезде, Фишборн күміс серфердің рөліне ауысты. 2009 жылдың тамызында фантастикалық төрттік фильмінің қайта басталғаны туралы жарияланды. Фильм режиссері Джош Трент 2015 жылдың жазында шығарды. Басты рөлде Майлз Таллер Рейд Ричардсты, Кейт Мара Сью Штормды, Майкл Бакари Джордан Джонни Штормды, Джейми Белл Бен Гримді және Топи Кепел Доктор Дум ретінде таныстырылды. Fox бастықтары әртүрлі деңгейде көрермендерді қызықтыра алатын көп қабатты кино комикстерін жасау тәжірибесі бар мамандарға қайта түсіруді тапсырды. Фильмді неғұрлым байсалды және шынайы ету үшін Мэтью Вон мен X адамдар франшизасы жұмысымен танымал Саймон Кинберг шақырылып, көптеген культтік комикстердің авторы Марк Миллер шығармашылық кеңесші болды. Кастинг басталғалы бері жанкүйерлер наразы болды. Оған басты себеп комикстарда әрдайым ақ нәсілдің өкілі болған алау адамның рөлі үшін қара түсті актер Майкл Б. Джорданның таңдауы болды. Голливудтың саяси дұрыстығының бұл қимылы сюжетке қайшы келмеу үшін фильмде Сьюды Джонни сияқты заңға бағынатын афроамерикандық доктор Франклин Штормның асырап алған қызы етіп өзгертті. Жаратылысты алғаш рет компьютерлік графиканың көмегімен сынап көріп, пластиктен жасалған макияжды қолданбайды. Бұрындары Майкл Чиклиске көп қиындық тудырған еді. Сыншылардың берген бағасы актер Бен Гримді нөлдік нұсқада ойнады. Ашулану толқыны және жаратылысты қайта іске қосу кезінде экранда шалбар киімі пайда болатындығы көпшілікке ұнамапты. Оған мысал ретінде халықты келтірді. Өзінің денесінің өзгеруіне қарамастан, ол әлі күнге дейін шалбар киеді. Джош Транктың Хроника фильмінен кейін Fox студиясы өзінің таңғажайып төрттіктерге режиссерлік орынға шақырды. Нәтиже комикстарға негізделген фильмдер тарихындағы ең сәтсіз жоба болып, Голливуд сынағынан өте алмағаны белгілі болды. 2017 жылы 14 желтоқсанда Walt Disney компаниясы 20 ғасыр Fox-тан, оның ішінде таңғажайып төрттікті сатып алу үшін $52 миллиард келісімге келді. Disneyдің бұрынғы бас директоры Боб Айгердің айтуы бойынша, Marvel Studios фантастикалық төрттік, X адамдар және Дэдпулмен бірге киноғаламды біріктіруді жоспарлап отыр. 2019 жылы $71 миллиард мәміле ресми түрде жабылды. 2019 жылдың шілдесінде Сан-Диего Комик-конда Marvel Studios'ың жетекшісі Кевин Файги болашақ кезеңдерді дамытатын фантастикалық төрттіктер туралы фильмнің болатын жария етті. Фантастикалық төрттіктердің құқықтары Marvel Studios'на қайтарылды. Қазіргі уақытта жаңа фантастикалық төрттіктердің ресми шығарылым күні белгіленген жоқ. Тек алушылар ойының соңғы оқиғаларынан кейін кекшілердің орнын толтыратын командаға жет. Сұрақтар бойынша таңғажайып төрттік кино әлемде қалай пайда болады? Бұл сұраққа теория бойынша жауап береміз. Фильмнің оқиғалары 1960 жылдары болу керек деп болжайды. Керемет, табылған ақыл. Стэнли мен Джек Керби фантастикалық төрттік комиксінің ең алғашқы эпизоды 1961 жылы жарық көрді. Осылайша супер қаһармандардың алғашқы шытырман оқиғалары сол дәуірде басталады. Нақты 10 жылдықта фильм тезірек шықса, өзінің эстетикасын әкелер еді. Сонымен қатар, Қалқан агентінің ұйымдастыруымен байланысты сюжеттік желіні дамыта отырып, бізге Қалқан агенттің қалай құрылғаны қажет, және төрттіктердің қызметімен қоса
Мысалы, Капитан Марвел. 90-шы жылдары Ник Фьюри шетелдіктермен қалай байланыс орнатқанын жасырмады. Құмырсқа адам фильмінде Хэнк Пейм қалқан агенттеріне қызмет еткені туралы естеліктер бар. Осылайша 60-шы жылдардағы таңғажайып төрттік фильмі жанкүйерлерге қалқан агенттердің тарихы мен қалай жұмыс істей бастағанын көрсетеді. Ең маңызды сұрақ: егер фильмнің оқиғалары 60-шы жылдар орын алса, неге олар ұзақ уақыт бойына пайда болмағаны құпия болып қалады? Жауап Стив Роджерс пен Кэрол Денвер секілді көрсетіп, мысалы, біреуі мұзда қатып жатса, екіншісі ғаламның арғы жағында болды. Таңғажайып төрттіктің табиғаты оларды бұрын зерттелмеген орындарға, теріс аймаққа баруға мәжбүр етеді. Мүмкін Рид уақыт машинасын ойлап тауып, Сью, Джонни және Бен басқа балама шындыққа тап болса, онда олар ұзақ уақыт бойы машинаның кеңістігінде қалып қоюы мүмкін. Мысал үшін Скотта кек алушыларға жол ашып бермей тұрып, кванттық әлемде 5 жылға қалып қойды. Уақыт әртүрлі әсер етуі мүмкін. Бұл олардың 60 жастан қазіргі уақытқа дейін қартаймай жас көрінуге мүмкіндік береді. Марвел киноғаламында пайда болатын таңғажайып төрттік фильмінде Рид Ричардстың рөлінде Джон Красинскийді көреміз бе? Красинский талқыланатын жобалардың көпшілігінде қандай рөл ойнай алатыны актер немесе режиссер бола ма белгісіз. 20-шы ғасыр Fox студиясынан Disney фантастикалық төрттікті сатып алған соң, жанкүйерлер компанияның жоспарларын көруге ынталы. Кевин Файге жоспарлар туралы ресми мәлімет пайда болған кезде, жанкүйерлер басты рөлдерге потенциалды актерларды ұсынуды жалғастыруда. Жанкүйерлердің таңдауы Эмили Блант Сью Шторм рөліне түсті. Эмили Блант фантастикалық төрттік фильміне арналған фан кастингіне қатысты пікір білдірді. Кезекті сұхбатында Эмили Бланттан Сью Шторм рөлін алмаса, кез келген жанкүйерлердің реакциясын қабылдауға дайынсыз ба деп сұрақ қойды. Жауап ретінде Эмили Блант жанкүйерлердің кастингіне тек болжам ретінде қарады. Мен білмеймін, сіз бұл туралы сұрақты Кевин Файгеден аласыз. Жанкүйерлердің кастингі соншалықты жағымды әрі әдемі, бірақ ресми ақпаратты жарияламайынша мен ештеңені білмеймін дейді актриса. Эмилиді Сьюдің рөлінде көргіңіз келе ме? Төменде өз пікіріңізбен бөлісіңіз. Таңғажайып төрттік туралы видеомыз аяқталды. Бұл жай ғана кейіпкерлерге шоу жасап, сіз білмейтін тұстарын айттық. Ал енді келесі тақырыпқа көшеміз. Say that again? It's fantastic. Yes, it is. Guys, I got it. Ready? Yeah.